Бүгінгі дәрісіміздің мазмұны функция ұғымы, негізгі элементар функциялар, элементар функциялар. Жалпы функция математика негізгі ұғымдарының бірі. Енді оның тарихы өте тереңде жатыр. Бірақ біз функцияның осы соңғы анықтамасын береміз. Яғни функция анықтамасын келтірейік. Функция деп а жиынның әрбір элементіне в жиынның элемент сәйкес қоятын ережені атайды. Көбінесе функция латын алфавит кіші әріптері арқылы белгіленеді. Сонымен функция деген ол бір жиынның әрбір элементіне екінші бір жиынның бір элемент сәйкес қоятын ереже екен. Так біз мынадай жазуларды пайдаланамыз көбінесе. Яғни мына жазулардың әрқайсысы а жиынның әрбір элементіне в жиынның сәйкес қоятын диффузы берілгенін білдіреді. Және а жиынының бір жиынына бейнелейтін функция деп оқылады. Біз тек мынадай жазуды пайдаланатын боламыз. Так, функция сызба арқылы былай беріледі. Так, мына жерде біз сызбасын жазбай кеттік. Біз так, оның сызбасы мынадай түрде болады. Мен неге көрсетіп жіберейін мына жерде қағазды. Яғни былай болады. Міне мынау а жиыны, мынау б жиыны. Так, бізде функция деген латынның кіші әріппен белгіленетін енді бір символ f дейік. Сонда біздің мына а жиыны б жиыны f функциясы сызба арқылы былай беріледі. Так, мына жерде түсіндір ме? Енді функция мысалын келтірейік. Так, егер а жиыны ретінде тауарлар жиыны, в жиыны ретінде нақты сандар жиынын алсақ, онда тауарды бағалау ережесі функция болады. Өйткені әрбір тауар бағаланады және бір тауардың екі бағасы болмайды. Яғни бұл бізге функция мысалы болады. Так, бұдан әрі f, так, мынадай түрдегі функцияларды, яғни а жиынында анықталған санды функцияларды зерттеумен айналысамыз және f жазудың орнына а жиынының элементін әрпін белгілеп y жазуды пайдаланатын боламыз. Так, негіздігі біз осы мына тақырыпты таңдап алған себебіміз бұл мектеп курсында функция анықтамасын беру деген өте проблемалы мәселелердің бірі. Біз соған өзіміздің мына дәрісімізде ұсынып отырмыз ғой. Мына көбінесе мына бұрынғы кеңестік кітаптарда, соның ішінде әрине біздің Қазақстан кітаптарында мына функциялар деген мынадай түрде беріледі. Y тең fx, мынау да көрсетілмейді түрінде беріледі де ол жаңа ереже екендігі, ол қай жиынды қай жиынға бейнелейтіндігін, яғни қай жиынның элементіне қай жиын элемент сәйкес қоятыны туралы айтылмайды. Сондықтан тек мынадай түрдегі y-тің fx деп мынау жоқ түріндегі қысқаша жазу ол функция туралы толық мәлімет бермейді. Сондықтан біздің ойымызша жалпы функцияны бергенде мынадай түрдегі символдар қолданған тиімді деп есептейміз. Жалғастырамыз. Енді мынау а жиын ғой. Енді осы а жиынының x элементіне f функциясын қолдану нәтижесінде алынған нақты сан fx символымен белгіленіп f функциясының x нүктесінің мәні деп аталады. Ал fx жиын f функциясының мәндер жиыны деп аталып f арқылы таңбаланады. Так, міне мына жерде мынаның бәрін қарайсыңдар. Так, міне әрине әрбір f үшін мынадай қабылдайды деп айтылады. Так, fx жиынының ең үлкен элемент бар болған жағдайда ол мынадай символымен белгіленеді. Так, f жиынының кез келген элементін y әрпімен белгілеу дәстүрге айналған. Енді біз мектепте жаңа айнымалы шама, айнымалы деген ұғымдарды естіп жүрміз. Біз осы жерде міне математикада айнымалы деп мен түсіну керегін айтып кетіп отырмыз. Так, яғни бұл жерде біз алдыңғы жиынды бергенде айттық, айнымалы деген сол жиынның кез келген элементін белгілеп тұрған символ. Мына жерде біз бәрін түсіндіріп жатырмыз. Жаңағы y айнымасы x айнымасы функциясы деп айтады дегенде. Так, сосын міне тағы да
сонымен кейде функция бәрімізге мектеп ориентациясы арқылы беріледі деп айттық. Так, бұл жағдайда мысалы не мысал келтірілген. Так, так түсіріп отыр. Так, сосын келесіде де мынадай не беріледі. Жаңа берілген f және f функциялар арқылы жаңа функциялар құру. Яғни ол арифметик амалдар арқылы жүзеге асатын деп тұр бәрі. Так, сол арқылы функцияның жаңа күрделі функция, яғни функциялардың композициясы беріледі. Так, мына функциялар композициясын мына жерде жазып отыр. Яғни ол былай қараймыз. Былай кетіп тұр міне. Так, мына жерде мынау бір а жиыны. Так, мына жерде f функциясы былай. Так, мынау а жиыны, мынау б жиыны, мынау с жиыны болсын. Так, мынау x-ке қолдандық f-ті, fx шықты. Так, в жиында в ж функциясы бар, оны қолдану арқылы мына жерде жыны қолдандық, біз мына элементтің сенің ж fx болады. Сонда міне мына x-қа міне мына элемент сәйкес келіп, ол сәйкесті беретін функция f және ж функцияларының композициясы деп аталады. Мына жерде мысалдар бәрі келтірілген. Так, үшінші тәсіл ол функцияның кері функциясы қарастыру, берілген функцияны. Так, міне бәрі бар. Так, мұнда мынаны түсіну керек. Берілген функция, кері функцияны табу үшін алдымен функцияның әр мәнін тек бір нүктеде қабылданады көз жеткізу керек. Так, міне мына жерде оқисыңдар. Так, енді осы дәрісті осы қағаз түрін суретке түсіріп біз неге салып жібереміз. WhatsApp-тан да өздерің оқисыңдар және мына университеттің YouTube-ына қарайсыңдар. Осымен дәріс аяқталды.